Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін өте дәмді асқабақтан жасалатын ораманың жасалу тәсілін көрсеткім келіп отыр. Асқабақтан жасалғаннан соң өте дәмді шығады, жасап көріңіздер. Ол үшін бізге алдымен асқабақтың сыртын ашып, жуып, осылай жақсылап турап дайындап аламыз. Және картошка жуа қажет болады. Барлығын осылай майдалап турайтын боламыз. Және де жуамызды да дәл осылай турап, бір ыдысқа салып, барлығына тұз сеуіп, бұрышымызды сеуіп, жақсылап араластырып алатын боламыз. Және де сіздерде ішмай болса, қойдың яғни ішмайынан майдалап турап, кішкене араластыруға болады. Мен бұл жерде күнбағыс майынан бір ғана қасық құйдым. Және де бізге ұн, жұмыртқа, тұз, жылы суға қамырды илеп алып, осылай салып, мантабаркамыздың астын майлап, және де 45 минутта пісіретін боламыз. Подливамызды дайындау үшін бізге жуа мен помидор қажет, шімішкі майға қуырып аламыз. Мінекей бізде дайын, астарыңыз дәмді болсын. Жасап көріңіздер, маған тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар.